Сәлем достар, сіздермен бірге тағы да шанышқы бағдарламасы. Сіздерге аз да болса, жүздеріңізге күлкі сыйлайық. Иә, достар, күлкі адамның өмірін өзгертеді демекші, ұзартады демекші. Біз сіздердің өмірлеріңізді аз ғана болсын ұзартқымыз келеді. Нұржігіт, осы жігіттер неге қайненелерін жақтырмайды? Сен осы енең жақсы көретін бедің, Венера? Енді Нұржігіт, түсінсей? Бұл табиғаттың құбылысы тіпті бізді қоя берші, біз бұл. Сендер туралы мақал шығып кеткен ғой. Майөккінің жауы кене, келіннің жауы ене деген. Нұржігіт, біле білсең, біз туралы тек мақал шығатын болса, жігіттер туралы тіпті интернет желілерінде бейнебаян шығып кеткен. Қашан шығып үлгерді? Қандай бейнебаян? Көрейік, сенбесең. Көрейік. Canım, kinoga barayık. Kinoga? Иә. Көріп қоғалсың ғой, бәрін көріп қоғалсың ғой, киноның бәрін. Онда Мегаға барайықшы. Болмайды нәрсе ақша құрта бермесей. Айтпақшы, Жан. Менде жаңалық бар. Қандай? Біз жақында үшеу боламыз. Үшеу? Иә. Шын ба, рас па? Иә. Көтердің ба? Не көтердің ба? Үшеу боламыз деп отырсың. Жоқ, ей. Мамам келеді ауылдан. Ауылдан мамам келеді. Маман келе ма? Иә. Не келе береді, қайда бір ретте ғана келді ғой. Келеді. Венера, 100 теңге бере отыршы. Нұржігіт, Айлықтан беремін саған. неге сонша 100 теңге айлыққа сұрадың? Тыныштық па? Жоқ, алдын жолда келе жатсам, жол бойында отырған бір мүсәпір кісіні көрдім. Соған көмектеспек болған едім, тіпті қалтамда тиын да қалмапты. Енді қазір үнемі қалтама 100 теңге салып жүрмін. Бүгін 100 теңгем түсіп қалыпты. Соны қазір алдымнан шықпаса не істеймін деп ойланып Нұржігіт, тұрғаным. сенің тіпті жолың болғыш адам екенсің. Бүгін бізде бейнематериалымыздың ішінде осындай тығырыққа тірелген жағдайда не істеу керектігі түсірілген. Есіңде сақтап жүр, бұдан былай соны қайталайтын боласың. Тамашалайық. Көрейік. Осы Венера білесің ба, заттегі көп болсын, маған қатты ұнайды. Нұржігіт, Ау, сен осы андай жігіттердің қатарынан емессің? қанандай? Ну, түсінесің бе, Нұржігіт? Мысалға, көгілдір аспан, немесе көгілдір жейде. Жоқ, Венера, сен не айтып кеттің? Заттегі көп болсын, әнші, маған ол кісінің әндері қатты ұнайды. Оның әндері ұнайды маған. Түсіндім, Нұржігіт, сен мені кешіресің. Мен басқаша мағынада айтқан едім негізі. Сен түсінбедің ғой деймін менің айтқанымды. Жоқ, Енді анандай мағынада айтқан едім да. қанандай ол? Мен... Ой, Нұржігіт, сен түсінбедің ғой. Дегенмен де бейнебаяннан көріп түсінерсің. Жарайды. Аяға басылып жатыр ғой. Көріңізші. Бауырым, очередке қарап, машиналардың бәрі тұр қараса, очередке қараса, тіріп атым қазір. Братан, кеше мен машинамды жөндеп беремін деді, сұрап әкелдік қой. Ой, блин, сұратса, мәкен несесін жөндеп отыр қой. Мен бірінші келдім ғой. Братан, нормально істеп берші. Мен кеше келдім. Қош, братан, нормально істеп берші болды. Нормальный жігіт қой, тұр ғой, очередіне қараса, бауырым, мәкен келіп отыр ғой. Болады. Не ғамен, диагностика апарып қойып, не істеймін? Мусорға апарамыз мен оны. Мусорға асарым, не істеймін? Мәке, пожалуйста, қазір істеп беремін дедім. Кешелі бір тұр ғой. Қызға ұқсап қалған, сіз ұқпаған біреу көзін.
Мәке, нормально сөйлесеңізші. Мен направление жазып берем, неге барасыз, районға барасыз, сол жақта өздері тексереді. Оны тексерем қазір. Абайлаң. Жарайды. Көріңізші тексерген жерлерін. Жарайды, көрем. Күшті. Ойбай. Ойласаңызшы. Ничего страшного. Жарайды, қазір көрем. Не болды, балам, не болды? О, балам, не болды? Папа! О, lan ne oldu? Kim testi sağlam? Ne oldu? Kim testi? Anyaqda baldı. Kim o var testi? Qalboysun gitmez. Qalboysun deydi anyaqda ballar. Kim? Analar sığan galboysun değil mi? Ya. Kap şişem barka basın jaram. Baba. O ne oldu? Oğlum tizbek koyuş. Ne kap? Sirkin balası şey. Ya. Sükundu. Kim? Sakin balası mı? Ya. Ну, onun әкесі де сүйкімді ғой. Жарайды, ұрмай-ақ қоян. Құрметті көрермендер, өздеріңізге белгілі оңтүстік өңірімізде тума дарындар өте көп. Иә, оңтүстік Қазақстан облысы таланттарға бай. Соның өзінің бойындағы таланты мен халықтың жүзіне күлкі сыйлап жүрген ағаларымыз өте көп. Соның бірі Мақсат Айтжанов ағамыз бен әріптесіміз Әсем Ибраева арнайы сұхбаттасып айтқан болатын. Бірге тамашалайық. Бірге тамашалайық. Қазіргі қоғамдағы әзілдерге көңіліңіз тола ма? Мынадан бастағым келеді. Алғашқы қазақ театры қалыптаспай тұрған кездегі, қазақта театр болмай тұрған кездегі алғашқы дала театры ол біздің айтыс. Толықтыруым керек қой. 10 минут бойы әдеп аузыңды ашсаң халық күле береді, әдеп аузыңды ашсаң болды халық 10 минут бойы басқа дүниенің барлығын ұмытып, ішек-сілесін қатырып күлдіру, ол екінің біріне беріле беретін талант емес. Мәселен, біздің Уәлібек Жүсіп ағаларымызға келейік. Бұл кісілерді қазір қандай драмаға сал? Қай жақтан режиссер, мықты режиссер шақырып алып келіп драмада ойнат. Ол кісілердің драмада толыққанды кәдімгі кәсіби актерлар сияқты ойнап кетуі не? Қазіргі кезде сатириктердің көбісі ән айту жағына басымырақ болып кетіп бара жатыр. Сол жағына қарай қарайсыз. Енді мен жаңаға алдыңғы сөзімде айттым ғой, жалпы сатира жанры бұл өте күрделі жанрлардың бірі. Күрделі, несімен күрделі? Қазір енді біздің қазақ театрларында, жалпы мынау театр киімілгіштен басталады деген сөз бар ғой. Шын мәнісінде театр драматургиядан басталады. Қазір қазақ театрларының үлкен бір мәселесі драматургтер жоқ. Қоятын нәрсе күннен күнге азайып бара жатыр. Материал жоқ, сахнаға алып шығатын пьеса жоқ деп отырмыз. Ал оны айтып отырған театрлар, олар драманы да қояды, олар трагедияны да қояды, олар комедияны да қояды. Ол деген сөз олардың ауқымы кең. Ауқымы кең театрларға қоятын нәрсе табылмай тұрған кезде тек қана сатира жанрында жұмыс істеп жатқан, басқа ешқандай жанрды қамтуға болмайды, тек қана сатира жанрын қамтитын адамдарға ол 2 есе 3 есе қиындық туғызады. Ал енді жаңағы сіздің сұрағыңызға нақты жауап бере кетейін. Азаннан кешке шейін халықтың шек-сілесін қатырып күлдіре беретін материал таба беру ол оңай емес. Сондықтан енді амал жоқ, елдің алдына, халықтың алдына шыққаннан кейін өзіңнің жаңағы өзіңе берілген 10 минут уақытты бірдеңемен ғайбыл нәрсе. Себебі бұл кісілер табиғатынан осы неге жақындау. Оның үстіне 20 жылдан бері осы салада қызмет етіп келе жатқаннан кейін біздің көрермен ол кісілерді тек қана сатирик ретінде, комедия жанрындағы комик актер ретінде ғана қабылдап қалды. Тіпті айтып жатқан материалдар, сөйлеп жатқан жаңағыдегіндей сөздері, айтып жатқан жаңағы ойлары аса қатты күлдіргі болмаса да, ол кісілер шыққаннан жұрт өзін өзі автоматты түрде, шартты түрде өздерін күлуге дайындап отырады.
Ал енді жаңағы басқа актерлардың бұл кісілерде тәжірибесі жоқ. Ол келе тәжірибе болады. Жаңағы осыдан 10 жыл бұрын басынан өткен оқиғасын бір 10 минут айтып беретін болса, соның өзі күлкілі жағдай болуы мүмкін. Ал қазіргі мынау комедия жанрындағы жүрген комик актерларымыз ол кісіде тәжірибесі болғандықтан амал жоқ, ән айтуға көшеді. Әнді де енді кәсіби жаңағы эстрада әншісінің деңгейінде айта алмауы мүмкін. Біздің кәдімгі профессионал тіл айтқан кезде дилетант деген сөз бар, әуесқой. Мектептің баласының ән айтатын деңгейінде жаңағы жаным күйем сүйем деген деңгейде ғана рэп стилінде ғана айтуы мүмкін. Оларды әнші деп те қабылдауға болмайды. Бірақ әйтеуір жаңағы 2-3 ауыз бір 3-4 анекдот айтады. Ол 3-4 анекдот жаңағы уақытқа жетпей қалатын болса, регламентке амал жоқ, артынан ән айтуға тура келеді. Енді әзілге оралсақ, сізді әйеліңізден қорқады дейді. Сол қаншалықты рас? Ол 100% рас шығар. Себебі мен одан қатты қорқам. Қалай қорқытты сізді? Ең бірінші көрген кезде қорқытқан, содан бері әлі күнге шейін қорқып келе жатырмын. Не істеді сөге сонда? Енді не істеді дегенде қалай? Ол ең бірінші көріп қорқытқанда бірінші өзіне мені ғашық етті. Содан бері әлі осының соңында содан айырылып қалам ба, соның көңілінен шыға алмай қалам ба, соның ойынан шыға алмай қалам ба деген нәрсе, ойындасын орындай алмай қалам ба деген қорқыныш. Осы қорқынышпенен өмір бойы өтетін шығармын деп ойлаймын. Бала шағаңызға қалай еркелетесіз? Мен енді әйелімді қатты еркелетпеймін. Себебі ол кісінің табиғаты былай еркелеткенді онша қалай бермейді. Ол кісінің мамандығы саясаттанушы, бірінші мамандығы. Екінші мамандығы да осы саланың ар жақ бер жағында мемлекеттік және жергілікті басқару. Ол кісі өзі мемлекеттік қызметкер. Ал енді балаларыма келген кезде оны мен ол кезде алдыма жан салмайтын шығармын деп ойлаймын. Себебі тіпті кітап оқып отырсам да, бір пьеса оқып отырсам, или жұмыста тұрған кезде кәдімгі актермен жұмыс істеп жатырмын сахнада. Бала шағам есіме түсіп кетсе, елжіреп сала берем соны, тіпті оңашаға барып, әйтпесем теріс қарап, соларды телефонымды ақтарып, солардың суретін көріп, соларды бір рет жаңағы айым, күнім деп алмасам, ары қарай менің жұмысым жүрмейді. Қазақта күйе дұшпан деген сөз бар. Сіздің қайын жұртыңызбен ара қатынасыңыз қандай? Жақсы ма? Қайын жұртыммен қарым қатынасым өте аз, шынымды айтсам. Ол енді аз болғанда ол кісілердің мені жақтырмағандығынан әйтпесем мен ол кісілерді дұрыс қабылдай алмағандықтан емес. Біріншіден мен таңда кетем жұмысқа. Таңғы сағат 8-де үйден шығып кетем. Содан театрда спектакль болған күндері 9-10-да қайтам. Жай жұмыс уақыты біткен күні 7-8-де үйде болам. Сондықтан менің жұмысым күніге осылай. Ал сенбі жексенбі күнді бала шағама арнаймын. Сондықтан қайын жұртқа қарап қаймағатындай менде уақыт жоқ. Әйеліңіздің рұқсатынсыз қанша километр жер жүресіз? Менің әйелім жүрген жүрісімді санамайды. Мен немен айналыссам да, оған шындап келгенде бәрібір соның мені қатты сүйетініне күмәнім бар. Оған мен ештеңеден тарықтырмасам, ақша апарып беріп тұрсам, балаларыма уақытылы көңіл бөліп тұрсам, оның менен талап ететін сол. Ал мен немен айналсам, мен театрға барам ба, мен әртіс болам ба, жоқ мен басшы болам ба, жоқ театрды мүлдем тастап бизнеске кетіп қалам ба, ол менің ондай жұмыстарыма басын ауыртпайды. Қызғанбайтынына келетін болсақ, ол кісіде де болады енді қызғаныш. Кейде тіпті бәленшемен бірге бәлен жаққа барып келдім, соның көлігімен, дайын көлікпен барып келе салдым. Көлігіне міну, өзіне мінудің жолдары емес па деп айтып қалатын кездері болады. Енді оның қаншалықты қызғанышқа саятын, саймайтынын білмеймін. Бірақ енді ол кісінің қызғанышы менікінен сәл аздау. Мақсат аға, сіз тойға шығып жүресіз. Қанша миллионға шығып жүресіз? Егер мен миллионға тойға шығатын болсам, онда көп нәрсені басқаша жасар едім. Бұл бір. Екіншіден енді ол менің қанша миллионға шығуым сол тойдың егесінің менен не талап ететініне байланысты. Қазіргі кезде тойда әншіліктен бұрын пародияда дамып жатқан сияқты көптеген өнер жұлдыздарына пародия жасап жатыр. Солардың ғұмыры қаншалықты ұзақ болады, яғни дұрыс па олардың қазір жасап жүргені?
Енді мына нәрсе дұрыс, мына нәрсені жасамаңдар, бұл дұрыс емес деп айтуға менің құқығым бар ма, жоқ па, ол белгісіз. Ал азамат ретінде жеке пікірім, мен өзі көшірме деген нәрсеге қарсымын. Ол Қайрат Нұртастың оригиналы емес, түп нұсқасы емес, яғни өзі емес. Тіпті басқа әншілерге де анау жаңағы бір жеті ойын деген бар. Алла Пугачеваның, Алла Борисовнаның біздің жаңа несін ән жібереді записпенен, сіз Алла Борисовна шығып соны жаңағы имитация жасаңыз дейді. Ол ойын енді. Ол пародия жанры емес, ол ойын. Сондықтан мен ол ойынға да қарсымын. Содан гөрі ақыры осы салада жүріп ақша тауып жатсың ба, осы салада жүріп нәпақаңды тауып бала шағаңды асырап жатсың ба, онда жаңа бірдеңе ойлап тап. 100 жылдық нәрсені қайта, сосын жаңағы кейде мысалға ол жерде жастар болса екен мақұл, үлкен кісілер де болады, ал ол үлкен кісінің жерде келіні отыруы мүмкін, немересі отыруы мүмкін. Мысалға қызы сол тойда отырады, әкесі барады дағыны жаңағы кім еді әлгі? Леонид Агутин или Валерий Леонтьевті жасайды, соның қимылдарын, соның ол қимылдарын болғанда Леонтьевтің қимылдарын жасау ұят емес. Бірақ ол Леонтьевті жасай алмайды ғой. Соған еліктеу барысында өзіне жат қылықтарды көрсетеді. Ана жерде қыз отырады. Мен соған өте қарсымын. Жалпы көшірме деген нәрсеге қарсымын. Сосын жаңағына бір жеті ойын деген нәрсеге онша қатты зауқым соға бермейді. Ал енді бұның ғұмыры қаншалықты ұзақ болады, халықтың санасы оянбаса, бұл солай жүре береді. Осы ТВК арнасына, Шанышқа бағдарламасына ыстық лебізіңізді білдірсеңіз. ТВК арнасы енді басқа телеарналармен, басқа бәсекелестеріңізбен салыстырғанда жас телеарна, жаңа ұжым, бірақ бүгінгі таңдағы талпынысы маған өте қатты ұнайды. Әсіресе жастардың ізденісі. Сондықтан жалпы ТВК телеарнасына мен шығармашылық ізденіс тілеймін, талмай еңбек етуді тілеймін. Сол талмай еңбек ету ізденіс барысында шаршамайтын күш-қуат тілеймін, жаңа идеялар тілеймін. Шанышқы бағдарламасы еліміздің сүйікті бағдарламаларының бірі болсын деп тілеймін. Осы Нұржігіт деймін да. Мақсат ағамыз қандай топ-томпақ сүйкімді жап-жас тіпті. Венера, онда сен кешігіп қалдың. Мақсат ағамыздың уже келіншегі бар, бала шағасы бар. Сен қызғанатын қызсың, маған қызықпайсың ба? Нұржігіт, сен түсінсей, Қазақстанда бір жігітке 7 қыздан ғой. Маған тіпті сүйсініп қарауға да болмай ма? Бір жігітқа 7 қыздан деп сен не жерде қапа болып тұрсың? Мақсат ағамыздың үйінде жеңген көресің ба? Қатал. Сен мұныңды көрсе шашыңды талдап жылады. Қойшы Нұржігіт. Неге сонша көңілге түсіріп тұрсың? Мақсат ағамызға бола ма? Сен көңілге түсірме. Қазір бізде Тума талантта қонақта кішкентай ғана қарындасымыз Нұртай Қарлығаш. Соның көңілді әнін тыңдап, мына жерде көңілі көтеріп тамашалайық. Армысыздар біздің бүгінгі тұрақты көрермендеріміз. Эфирде Тума талант бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта көптеген халықаралық байқаулардың жүлдегері жас әнші Нұртай Қарлығаш. Келіп отыр, қош келдіңіз Қарлығаш. Қош көрдік. Ең алғашқы сахнаға шыққан кезіңіз есіңде ме? Қанша жаста? Әрине есімде, мен сахнада 5 жасынан бері ән салып келем. Ең алғаш рет өзімнің мектеп сахнасында ән айттым. Ең алғаш қанша жасыңызда байқауға қатыстыңыз? 2011 жылы Астанада өткен халықаралық ақкөгершін байқауында ән салдым. Мен ол кезде әнімнің аты Құстар қайтып оралады. Менің ұстазым Роза Әміреевна екеуміз барғанбыз. Естуімше, осы байқауда сіз бас жүлдені иемдедіңіз. Иә, әрине. Жарайсыз. Және осы өнер саласына келуге кім түрткі болды? Сізді анаңыз ертіп келді ме, әлде өзіңіздің қалауыңызбен келдіңіз бе? Мен кішкентай кезімнен бастап ән салғанды өте жақсы көретінмін. Ал ата-анаңыз қарсы емес пе? Жоқ, қарсы емес.
мені қолдап отырады иә. керісінше. Иә. Бәрекелді. Жалпы қазіргі уақытта продюсермен жұмыс жасап отырсыз ба? Иә, менің анам, өзімнің анам продюсер. Келешекте анаңыздан бөлек продюсерлермен жұмыс жасауға қарсы емессіз ғой? Жоқ, қарсы емес. Қарсы емес. Ал болашақта анаңыз, ата-анаңыз рұқсат етеді ме осы өнер саласына? Өнер саласымен жұмыс істеуге. Әлде басқа саламен оқуға түсіп, оқу оқып, басқа саламен жұмыс істейтін ойыңыз бар ма? Жоқ, осы әнші болғым келеді, кішкентайымнан бастап ән салғым келген. Арман емес, тек қана мақсат дейсіз ғой, алдыма Иә. мақсат қойып отырмын дейсіз. Жарайсыз. Сахнаға шыққан кезде костюмдерді анаңыз көмектесе ме, әлде сіз өзіңіз таңдайсыз ба? Сахнадағы костюмдерімді менің ұстазым және анам болады. Анам таңдап береді. Және өзімде пікірлерім болады. Ақылдасып шешіп таңдайсыздар. Сіз дәстүрлі әндер ұнатасыз ба, әлде эстрадалық әндерді? Жалпы қазіргі уақытта естуімше дәстүрлі әндерді айтып жүрсіз. Ал болашақта эстрадалық әндерді айтуға құлшынысыңыз бар ма? Иә, бар. Ал басқа тілдегі әндерді айтуға қарсы емессіз ғой? Жоқ, қазірше осы қазақ тілінде ән айтып жүрмін. Болашақта басқа тілдерде ән айтамын деген ойдамын. Қазақстан әншілерінен кімді үлгі тұтасыз? Алтынай Жорабаева, Роза Рымбаева, Майра Ильясова. Бүгін сізден қонаққа де сұрасақ, Нұртай Қарлығаштың әнін тыңдайық. Алыс кетсе мен сен ой аңсап жүрем, сағыныштан өзіңе әнсап жүрем туған жер. Ауылымның түтін ой қымбат маған белдер ай күн қақтаған туған жер. Туған жер өзің дегенде жүремін әр кез елендеп, бір сезім билеп алады-ау, жүрегім дүрсіл қағады-ау. Бәрекелді, жарайсыз. Қарлығаш, бізге алтындай уақытыңызды бөліп келіп отырғаныңызға көп-көп рахмет, алғысымыз шексіз. Өнеріңіз өрге жүзсін, биік белестерден көрінуіңізге тілектеспіз. Ал біз бүгінгі бағдарламамызды Нұртай Қарлығаштың әсем әуенмен аяқтаймыз. Сау саламатта болыңыздар.
Иә достар, бізге берілген уақыт та аяқталды. Иә, құрметті көрермендер, күндіз кімді ойласаң түсіңде соны көресің. Білем, бүгін түстеріңізде бізді көресіздер.